Осындай кешкі келе жатырмын. Сәлем, қалайсыздар? Біз тағы да ауылға келіп қалдық. Қаладағы өзіміздің үйде мүлдем влог түсірмейді екем. Ауылға келгенде бір желанием ашылып кетеді. Сағат уже 11:30 болып қалды. Қызыма перекус беріп, кішкене бір фрукты, бір нәрсе жегізіп алам да. Одан кейін өзімнің жұмысыма кірісейін деп отырмын. Мен бүгін американский ютубқа қызығушылық білдіріп, соны кішкене зерттеп көрейін деп жатырмын. Мынау блокнотым бар екен. Жігітім қанша осы 2-3 жыл бұрын ба Home Credit банкте жұмыс жасаған, сол кезде берген блокноты ғой. Мынау бетін ғана жазғам, ол өзі жазбайды, маған берген етін. Сосын қалғаны бос тұр екен. Осыны бітіріп тастайын деп жатырмын. Көп бет жазылмай қалған ғой. Фрукты берем деп ойласам, фрукты таусылып қалыпты. Мына жақта медовый печенье бар екен. Өте жұмсақ, свежий прям. Үгітіліп тұр ғой. Міне, ұстасам. Қазір осыны беріп алайын. Сосын мультик көреміз қызымызбен. Мен бір практикумға қатысып жатқам. Сол жақта күнде задание береді. Бүгін Тайна Коко деген мультикті көруді берген. И содан инсайт жазу керек. Телевизордан сол мультикті қосып, қызым, қайным үшеуміз көрейін деп жатырмыз. Мен всегда осы Киного сайтынан көрем барлық кино мультиктердің бәрін. Бірінші төсекті жинап алайық. Бәрі ұйқыдан тұрып қойған. Папа, мама жұмыста, жігітім қазір қалаға кетті. Қайтадан келеді. Қызыма тамағын беріп қойдым. Қайным екеуі телевизор көріп отыр пока что. Қазір енді төсекті жинап, өзімде жиналатын боламын. Біз жеңіл киімдермен келгенбіз ғой. Сомен кеше жаңбыр тоқтамады, күн суып кетті. Енді қызым екеуміз қалың киімімізді алып алдық. Қазір шығайын деп жатырмыз. Үйден шықтық сыртқа қарай. Машинаға. Бұл негізі атасының машинасы. Бізде жігіттің машинасы сәт жерген. Машина іздеп жүр. Мәні дауысымен жазып. Машинаға планшет орнатқан ғой. Сомен Маша қойып отырық. Маша көрем деп алдында отырық. Машина базарға келдік. Ауылға жақын ғой тура. Общий көрсем ба? Үлкен негізі ар жақта машина тола. Білмеймін, салоннан да айдалғанда машиналар іздеп жүр. Қашан алатын енді. Машина базарға мүлдем келмегендер үшін обзор дейм ба. Осылай барлығына жазып қояды. Бағасы қанша, номері қанша, объем, қанша жүргені барлығын жазып қояды. Менің жігітімнің ұнатып жүрген машиналары Toyota, Lexus. Мен мынаны қалап келе жатырмын. Міне пирожки. Қазір базардың пирожкиін жейміз. Ыстық чай, салқын күнде. Ыстық пирожки. И жұмыртқа жеуге болады. Платный, конечно. Машинасын қайдам. Билеші мен пирожкиге тойып қайтып бара жатырмыз. Қан тапсырып болдым. Анализ тапсырып, енді қайтып бара жатырмын. Менің ылғида кіретін жерім осы Мелита ғой. Турецкий кафешка. Міне поликлиника. Келесі ворота уже. 7 этажда. Мен ылғи осы жаққа келген сайын
ауыстырған жоқпын ғой. 9 ай бойы осы қол бөрек сырыммен сүтпен шай ішем. Всегда осы. Кейде бір нәрсе қосып алам. Әйтпесе осымен 1 сағат отырып, көшеге қарап, именно осы жерге үйші отырам. Сөйтіп шай ішіп шығам. Базардың вайбы. Күшті гүлдер сатылып жатыр. Бұл кішкентай ғана базарчық қой, микрорайондағы. Осы жақта свежий фруктылар сатылады. Көбінесе осы жақтан үйге кетіп бара жатқанда алып кетем. Бүгін бірақ үйде барлығы бар. Ештеңе алмай ақ қоямын. И булочкалары күшті болады. Көктемнің күні күшті, жап-жасыл бәрі. Осыны сезінудің өзі бақыт қой, көрудің өзі күшті. Мен осындай әйнектерден өзімді көріп, өткенді қатты жақсы көрем бар ғой. Сәлем, қалайсыздар? Бүгін 29 сәуір, бірақ мен неге екенін білмеймін, 30 деп жүрмін бүгін. Бұл видеоны енді біраз уақыттан кейін салатын шығармын, Алла қаласа. Себебі алдында да айтып өттім. Жүктілігімді әлі айтқан жоқпын ешкімге. Біраз кісіге енші. Уже 36 аптаға жақындадық. Соңғы рет анализ тапсыруға барған шығармын енді поликлиникаға. Анализ тапсырып, өзімнің ылғи да сол поликлиниканың жанында бір турецкий кафешка бар. Сол жақтан шай ішіп, енді үйге қайтып келе жатырмын. Әйтпесе ойлағам ғой, бүгін 30 болса, 30 мені приемға шақырған негізі. Сол анализдің результаттарын күтіп, бір айтала 11:30-да прием басталады. Соған қатысып кетейін деп, енді шатастым. Үйге бара жатырмын. Үйге жаяу, енді қатты алыс емес. Мен жаңа 9-дан 20 кеткенде шыққам кафешкадан. Енді қазір үйге жеткендегі уақытты көрем. Мен ол жақтан шыққанда 600 шаг жасап қойған екенмін ол кезде уже. Енді қазір қанша шаг жасайтын екем, оны да көргім келіп тұр. Ой, арсалап кеттік қой. Мен бар затымды дайындап, күшті қазір бір нәрселерді оқимын деп, бәрін дайындап шығып едім бүгін. Планым что-то болмай қалды. Уже үйдің жанындағы неге кеп қалдым. Озеро. Не осындай әдемілік бар біздің үйдің жанында. Осы көлшікте ар жақта созылып жатыр негізі ол. Ары қарай Жеңіс паркіне ұласып кетеді. Мына жақтың бәрінде су ағып жатыр. Просто ар жағына баруға ерініп тұрғанымша. Мына оң жақ бетінде су бар да. Мына жақ бетінде қазір су жоқ. Әшейін бір арық қана тұр. Бұрын бұл жақта да су тұратын болатын. Мына жаққа домиктер соғып қойыпты, 3 домик. Бұл жақта жөндеу жұмыстары жүріп жатыр. Алдыңғы жылы қазір ар жақты көрсем, ана бір сары болып тұрған бар ғой, аквапарк соғылды, әдемілеп. Енді мына жақтан Балбұлақ деген не, форелевое хозяйство ма, сондай соғылып жатыр. Домик не күндері жоқ, мына 3 домик. Оны салып қойыпты. Ар жақтан жол салып бір нәрсе жасап жатыр. Әйтеуір бір 2-3 күн өткеннен кейін келсең бір нәрсе дайын тұрады ғой. Осы жерді қыста каток қылды бәрі. Күшті каток болды. Бірақ аяғым ауыр болғаннан кейін мен сырғанамадым, қорқақтадым. Қазір үйге жақындап қалдым уже. Жігітім звондады. Апасы, қызым, жігітім үшеу үйде. Қызымды алып далаға шығыңыздаршы деп. Білмеймін кіммен шығады. Жігітім уже жұмысқа кету керек негізі. Далада прогулка жасасақ күшті болып тұр прогулка жасағанға. Бірақ уже ыстықтайтын сияқтымын. Сыртындағы тренч шешем ба деп келе жатырмын. Поликлиникадан үйге дейін жарты сағат, тура жарты сағат жүріп келдім.
енді жай жүріп келдім ғой мен. Примерно 2150 шақтай жүріппін. Жүріппіз деп қоям. Қызымды алып, өзім шықтым. Бір айдың жанында бізде коррекционный центр бар. Соған келеміз күнде 5 күн жұмыс күндері. Ылғида коляскамен жүреміз. Әлі жарты сағаттай уақытымыз бар екен. Сол үшін кішкене серуендеп далада жүре тұрайық дедім. Күн жақсы болып тұр. Серуендегенге как раз бір айналып келсек, мына жердеміз ғой. Қайтып осы жерге келеміз. Осының жанында жүре тұрамыз. Жаңағы Комсомольский озераның жалғасы ғой. Негізі бұл жағы таза емес та, тазаламаған балдырлар көп. Бірақтан мынау атын есіме түсіре алмай тұрмын. Осындайлар өсіп тұр. Бір жерге жиналып қапты еще. Мына жақта құрбақалар көп, дауыстар шығып жатыр. Естіліп тұр ма сіздерге? Не мынадай ғой негізі. Қай жаққа дейін баратын білмейді екен бар ғой. Болды ма, барамыз ба сабаққа? Жүр кеттік. Тансылу? Маманың рецептімен котлет жасау. Мынау тауық еті. Мынау сиырдың еті, фарш. Мынау тауықтың еті. Жаңа блендермен езіп алдым. Енді мынау жартысы әлде тауықтың еті бар. Сосын пияз. Барлығын блендермен араластырып аламын. Нанды жібітіп, немесе пюре сосы да болады. Дәміне қарай қара бұрыш, тұз қосам. Фаршқа жұмыртқа қосамыз. Сонымен осылай күшті котлеттер пісіп шығады. Күшті, е? Дәмі де өте әдемі. Осындай кешкі ас бүгінге. Асымыз дәмді болсын. Осы поликлиникаға қараламыз. 7 этажда. Адам өте көп болады. Бүгін енді точно 30-да поликлиникаға келдім. Енді бүгін прием. Қазір мен келгенше 9:30 болды. Ой, қазір 11:30-ға дейін күтеміз ғой врачты. Бүгін ол кафешкаға кірген жоқпын. Өзіммен бірге су и кошек, сосын самса алдым. 2 самса. Сосын оқитын кітап жазатын дәптерлерімді алып алдым. Осы елдің обменный картасы қалың болады да. Менікі ылғи да осы жұқа болады ғой. Вроде приемнан қалмаймын. Жұп-жұқа. Барлығы түгел. Неше түрлі сабақтар оқып, жазып, подкаст тыңдап отырмын. Хотя шумный болса да. Жазып отырмын. Уақыт өтпейді ғой шіркін. Әлі 11-де болған жоқ сағат. Азанда 9:30-да ма примерно сондайларда барып. Енді явно бірінші очередь болсын ғой ондай кезде. Сонымен күтіп отырып, ол кісі келді 11:30-да. Сонымен 12-де шықтым ғой. Енді үйге қайтып бара жатырмын. Соңғы прием ба деп ойлап едім, соңғы емес екен. 2 аптадан кейін тағы баратын болдым. Алла бұйыртса. Енді үйге қайтып бара жатырмын. Бүгін бұйырса кешке той. Тойдан да қалмаймыз. Аяғымыз ауыр болса да, барлық жаққа барып жатырмыз. Шүкір Аллаға. Деніміз сау. Баруға мүмкіндік болып жатыр. Привет, қалайсыздар? Бізде уже 7 майға дайындық басталып кетті. Қыздармен бірге жігіттерге сыйлық іздеп шықтық. Жаңа бір жерге барып келдік, бір магазиндерге, бірақ ол жақтан дұрыс зат таппадық. Енді білмейміз точно, не іздеп жүргенімізді өзіміз білмейміз. Қазір көреміз. Подругаларымызбен, еще балалармен бірге шықтық. Мен бірақ қызымды папасына қалдырып кеткем.
Маевкаға кигенге лосина алдым. Және де осындай оверсайз футболка алдым. Қазір шығып жатқан футболкалардың көбісі осындай жылтырақпен, тырнақ жасатуға келдім. Қанша 4 жылдан кейін ба келіп покрытие жасатып тұрмын. Қызық болып тұр өзіме. Педикюрді жасатып жатырмын аяғыма. Жай тазалатам, боятпаймын. 아빠야. 누구요? Bendito bastardo, bendito bastardo. Minha placa, sarava baixo onda. Привет, қалайсыздар? Күндеріңіз сәтті өтсін. Бүгін мен не көрсетемін? Бүгін 4-ші рет УЗИге бара жатырмын. Соңғы рет баруым. Кейде Яндекс программаға таңғалам да, таксистердің программасына. Вроде дұрыс жазасың адресті, бірақтан басқа жаққа апарып тастайды да. Мен алдымдағы көшені жазған едіммін, бірақ осы парктың артындағы көшені жазған едіммін, бірақ мені парктың алдындағы көшеге апарып тастады да. Осы жермен шығып тұр ғой деп. Ой, мейлі азан мен настроениемді құртпай-ақ қойыншы дедім. Сонымен парктың ішіме келе жатырмын. Қазір азанғы 8:30-да. Уже қанша 20 градус болып тұр. Бүгін күн ысыйын деп тұр әбден. 32 градусты көрсетіп тұр. Бір далада жүрсек, бір қараятын күн болып тұр ғой. Әр нәрсенің өзінің қайыры бар дейді ғой. Осы паркке өзім негіз келгім кеп жүрген ғой, бірақ сәті түспей жүреді. Такси осы жақтан қалдырып кетті ғой. Жақта балалар ойнап жатыр. Сосын ар жақта бір блинная бар кафешка. Соғанда крем ба, кірмейм ба, очередтен кет қалады ғой деп сөйтіп ойланып шығып едім үйден.
оған да кіріп үйратын болды бұйырса. Азаң мен бұндай парктерде риза болатыным спортсмендер жүреді. Үлкен кісілер, ата-апалар обязательно прогулка жасап, спортпен айналысып. Осы паркке қызыған бар ғой, талдары көп, прям көлеңке, күшті, таза ауа. Біздің үй жақтағы паркты жақсы, бірақтан талдар енді егілген, кішкентай көлеңке емес та. Күн да көп жері. Сосын көп жүре алмайсың. Күн шыққанша жүру керексің да, одан кейін уже күн қайтқаннан кейін қыдыру керексің ғой, біз жақтағы паркте, короче. Бұрын біреудің көзінше видео түсіруге ұялатынмын ғой, қазір особо ұялмаймын. Бірақ елдер қандай қарап өтеді да. Неғып түсіріп жатыр деген сияқты. Артында келе жатқан әпке, апама. Сол кісі бағана бері қарап келе жатыр маған. Бұл парк Кәрі Құлбековке арналған парк. Мына жақтарында фонтандар, күшті нелер бар. Бірақ бұл жақпен енді жүрмейін деп тұрмын. Маған уже келесі жаққа өту керек. Үлгерейін. Осы жердің лемінен жегім келген ғой. Біз ашық бекен, ашық емес бекен, білмей тұрмын. Ол жер жабық екен. Мен шыққаннан кейін кірермін деп шығып бара жатырмын. Менің келе жатқан жерім осы. Доктор эксперт Юсуповаға. Үйден киндер сюрприз алып шыққам. Таңсыл өткетін негізі. Мен кесем алдым да, 6 адам бар екен. Енді күтеміз түскенін. Менің келгеніме ровно 2 сағат болды. Врач кешігіп келді. Енді 3 адамды, 4-ші адам енді кірді ғой. Негізі менің алдымда 6 адам болған етін. Мен 7-ші адам болып отырғам. Бірақ ортасында экстренныйлар кеп жатыр да, бір 3 экстренныйды 3-еу ма, даже 4-еуін ба кіргіземіз деді. Еще бір кісі общий УЗИға түседі екен, 45 минут 1 сағаттай жатады дедім. Бүгін сонда УЗИдан қаншада қайтам деп ойланып тұрмын. Отыра беріп, жалығып кеттім. Одан да жаяу жүргенім жақсы деп сыртқа шығып кеттім. Кішкене жүріп қайтайыншы деп. Сол ойлап тұрмын. Жаңағы Блинныйға қайтып барып келем ау, енді жақын ғой, ортасы 5-ақ минуттық жер. Ашық екен, мен ататын жер. Венчиктерімді алдым. Қазір күтіп отырмын. Сыртында отырайын деп шештім. Андай. Тура көшенің жанында. Көшеге қарап отырсың. Мынадай. УЗИға келген беременналардың бәрі осында жүр ғой. Бір блинный банан, шоколадпен, екіншісі саңырауқұлақ, тауық еті, сырмен. Сосын компот алдым. И обязательно қаймақ. Осы шықты 1470 теңге болды. Наконец-то бітірдік. Шүкір, бәрі жақсы екен. 8:30-да барғаннан 12-де шықтым ғой. И үйдің жанында магазинге кіріп, нан, мороженое алып шықтым. Үйге келсем, үйде Wi-Fi орнатып жатыр екен. Бізде мынандай антенна тұрған ғой уақытша. Бір 10 каналдай ма, ғана көрсетеді, 11 канал ма. Енді Wi-Fi орнатты, 141 канал көрсететін болды. Наконец-то ендінен жоғарыға әлеміз, немесе астына подставка қоямыз. Кешкі прогулкаға шықтық. Жігітім, қызым, үшеуміз. Чайды. Қайдасып қажетсіз? Кетіп ана газине. Елін жеттім қаған айдасам. Қазір үшеуміз катамаранға мінейін деп жатырмыз. Қазір жай жүрейікші.
Катамаранға мінейін деп жатырмыз. Қазір барып сұрастырайық, көрейік. Достарымыз келе жатыр. Достарымыз келді. Енді очередь күтіп отырмыз. Адамдар көп, барлығы мініп жатқан жер почти. Очередь болып жатыр. Да, катамарандар бірақ істемейді екен. Нехта Мариям, міне Мариям. Мариям, қара. Ку-ку. Тасылу. Ку-ку. Катамаранға отырдық. Күшті бар ғой. Біз отырмағанымызға уже 2-3 жылдай болып қалған-ау деймін. Еші тұрмысы бар. 4 адамдыққа отырдық. Бұлай община түсірейін. Бізде қыздардың есінде жоқ. Балалар алдында ғана айдайтын. Аққулармен бірге жүзіп жүрміз ғой. Мына жақта 4-5 аққу жүр. Үйректер де бар, бірақ олар арғы жақта қалып кетті. Тура судың үстінде ар жақта кафе бар. Мариям! Біз уже ана жақтан мініп бір 20 минуттың ішінде қараңғы болып кетті. Маринко, жан жарғы мінген кезде. Судан қорқатын кісілер. Көз жапылық. Кеш батқаннан кейін әсіресе, ой, бұл парк қызады ғой. Жеңіс парк деп айтылады Таразда. Екі аттасаң балмұздақ, ойнайтын нәрселер, жейтін нәрселер, аттракциондар өте көп. Біздің команда дейм ба? 3 баламен. Жылда отырады осы кісі. Жақсы тартады негізі. Ойва, екеу. Ойва. Айгүлде 7 болды, менде 9 болды. Мен қай жерге дейін аламын? Ала берем мына жақта да? Сен ар жақ аласың. Не алсақ болады? Осыны алдық біз. Әлі, тәсілу. Бүттер сиратып атыр.